Сыр өңірінен 106 арнайы техника су басу қаупы төнген Батыс Қазақстан облысына көмекке жіберілді. Жергілікті әкімдіктің бастамасына ірі компаниялар мен кәсіпкерлер қолдау білдіріп, қиындыққа тап болған аймақтарға жәрдем керуені аттанды. Алғашқы лекпен жүк тиейтін құм тас таситын көліктер мен экскаваторлар теміржол қатынасы арқылы жолға шықты. Сондай-ақ жолаушы вагондары тіркеліп, әр техниканың жүргізушілері мен мамандары қосаттанды. Жалпы бұған дейін су тасқыны болған аймақтарға сыр өңірінен 296 құтқарушы, 135 техника жіберілген болатын.